Золотые горы майя. Дәні мен пайдасы, міне осы маңызды. Армағайын, бүгін еліміздің ең дәмді сиқырлы ас үй бағдарламасы сіздерге керемет тағам түрлерін жасаудың құпиясын ашып көтеріңкі көңілге сыйламақ. Сондықтан ең алдымен студияға бас аспаз Эльмира Қасенова шақырамыз. Эльмира, сәлеметсіз бе? Түрлетіңіз. Көңілгеңіз қалай? Сәлеметсіз бе? Жақсы. Керемет. Және де сонымен қатар дәл қазір құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағы Жеңіс Қақыван қарсы алайық. Жеңіс, сәлем. Көңілге қалай? Сәлеметсіздер ме? Көңілге керемет. Олай болса, бағдарламаны бастайық. Эльмира, алдымен қояр сұрағым, бүгін дайындалатын тағам түрлерін айта кетсек. Міне, бұл жерде бізге қажетті ингредиенттердің барлығы бар, сонымен... Тоскана әдісімен жасалған тауық еті. Тоскана деген бұл Италиядағы елді мекен. Сол жердің әдісімен жасалған. Ол үшін бізге не керек? Ол үшін бізге тауықтың кеудешесі керек. Ет тауық еті, соус, маринад әзірлейтін томат, аджика керек. Қызанақ, сармсақ, қияр, көпшеп. Біздің серіктестеріміз «Три желания», «Шедевр» және «Золотые горы» брендтерімен «Евразиан Фудс Корпорейшн» компаниясы. Осы өнімдермен әр тағамдарыңыз дәнді шығатынына күмән жоқ. Ал енді тағам жасауға кірсек. Сонымен, Эльмира, алдымен не керек бізге? Алдымен біз тауықты мариновать етеміз. Одан кейін оны 10-15 минутқа қоямыз. Сонымен біз бүгінгі етімізді дәл қазір маринаттаймыз, е? Не керек ол үшін бізге? Ол үшін бізге дыс керек. Жеңіс, осы бірден сұрақ қоя салайын. Анық табылайық, үйде тамақ дайындайсың ба? Өзі гастрольдік сапарлар жиі болып тұрады дегенмен, қаншалықты қол тиеді? Жоқ, мен үйде асханада тек өзім жүрем. Қазір енді бұрынғы кеңес одағы кезіндегі де айлап жүретін гастрольдік сапаралар жоқ қой. Барсақ бір 2-3 күнге барып келеміз. Сосы қайтып келіп, үйде боласың. Сол кезде мен тамағымды дайындап кетемін, және де жартылай дайындап. Жартылай шекі. Мұздатқышқа қойып кетемін. Мысалы жаңағы тұшпараны түйіп, емоса жаңа мантаны дейміз. Солардың бәрін дайындап жаңағы қойып кетемін. Керемет? Мұздатқышқа. Эльмира, не істеп жатырмыз? Біз қазір біздің сарымсағымызды турадық, ірілеп, және аджика қосып жатырмыз. Аджика қосамыз. Үлкен қасықта 2 қасық, және 1 қасық томат. Сен осындай әдіспен Жеңіс үйде тағам дайындап көрдің бе? Мен расында да қазір келгенім өте қуанып тұрмын. Тағы да менің асханымда бір жақсы тағам болатын. Бүгін 2 ас мәзірмен толғады дейсің ғой, дұрыс. Араластырып алдық, және май қосып жатырмыз. Майды да көзілшемен қоса береміз. Осынай жеткілік. Сарымсақты майдалап салдық. 2 сарымсақ салдыңыз ба? 2 бас сарымсақ. Жеңіс, сен де үйрене бер. Мен оны үйреніп алып, келесі жолы үйде өз масханада жасайтын болады. Келесі жолы міндет түрде мен қонаққа шақырып, мене қалай сенің бағдарламаңда дайындаған тағамын деп тексеретін боламыз. Енді жаңа тауықты алып. Тауықтың кеуде етін алып. Тауықтың кеуде етін алып. Тұрамасты сала береміз ба? Біз осы кеуде етін аламыз ба, әлде басқа да етін алсақ болады? Басқа да етін алуға болады. Бұл енді бізге сүйексі болғаннан кейін жақсы болады, е? Негізі тауықтың ең дәмді еті осы кеудешесі дейді ғой. Негізінде. Расында да маған кеудеше ұнайды. Менде осылай кеудешеден жасайым тамақтағанда. Кеудеше жұмсақ болады, сондықтан ол керемет. Тез пісетті сосын. Эльмира, мүмкін біз сізге көмектесеміз. Сіз маринаттай беріңіз, ал біз басқа да тағамдарды дайындай берсек. Саңырау құлақты кесе берсеңіздер болады. Жеңіс. Аха. Ханым, менің қолымнан келмей атырынан сіз тұраңызшы. Әкеліңіз, әкеліңіз. Енді бұл турау жағынан біз деген қатырамыз алып кетті. Төртке бөлемізді және үрлетіп турау керек келсін. Дайын ғой, бәрі дайындалған. Осы саңырау олақты мемлемет кімді кепкемір болады ғой саңырау олақ. Соны қалай жібітіп, қалай не алады. Бір қайын атып алады ма, мен со жағын білмейді екен. Саңырау Бірақ бұны таңдауын білу керек, және бұның дайындауын білу керек. Мен саңырау құлақтан расын айтсам қорқам, себебі оның түрін білмегеннен кейін, мысалға, ас қазанға зиян болып қалама деп, кішкене
Жоқ, егер де бұның жолын біліп тұрса, дайындап жаңағы, бұның даже баклажанды біз суға салып қойып, бір уын шығарады деп сонда бір әңгіме айтып жатады ғой. Мұнда сонда бір әңгіме. Иә, түрлі-түрлі әдістер бар. Мысалы, қазір мынаны турадық, енді істейміз мен. Бұны енді қуырамыз. Қуырамыз. Ол үшін бізге таба керек. Жеңіз, дәл қазіргі уақытта шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Жаңа әндер жазылып жатыр. Алла берсе, сосын бұрынғы бір қазір мінекей жаңа ғана Кеңес Өсекеев ағамыздың әкеге арнау деген әнін жазып болдық. Енді мына эфирге береміз, Алла берсе, радиоларға. Сосын тағы да алда жас сазгерлермен де жұмыс жасап жатырмыз. Сіз сонда ол әнді біреумен дуэтте жаздыңыз ба? Әлде жоқ, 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 өзім жаздым. Ұжымдық топ болғаннан кейін біз деп тұрсыз, иә? Біз қызанақты қосып жатырмыз. Иә, қызанаққа маринадқа қосамыз. Қызанақты. Бұған май құясыз. Бұған біз қазір саңырауқұлақты қуырамыз ғой. Иә. Қала қанша құю керек майды? Кесем, бауырсақ қырғанда құйдық. Болады, жетеді. Болады. Сен бауырсақ пісірейін деп жатқан жоқсың ғой бұған. Мен болат болмайды, болат болмайды деп ішіме ойлап тұрмын. Енді қазір саңырауқұлақтарды саламыз, иә? Бұдан бөлек мен бар ғой, кешіріңдерші, өзім ана асханада өзім жүрген болғандықтан екеуіңнің сыртқы өзім жасағым келіп тұр да. Бізде бұл жерде ешқандай шектеу жоқ, сондықтан өзіңіз жасағыңыз келсе жасай берсеңіз болады. Саңырауқұлақтарды саламыз. Жеңіс ханым, кәдеки. Бісмилла. Мінекей, көрдіңіз ба? Саңырауқұлақты неше минут қуыру керек? 7. 5-7 минут. 5-7 минуттың ішінде қуырамыз. Оның түсі өзгереді, иә? Түсі өзгереді. Салмағы азаяды. Салмағы азаяды. Мен сізден әптен көріп алайын, сосын үйге барып пісіремін бұны. Жеңіс ханым, өзі үйде осындай саңырауқұлақ дайындайсыз ба? Дайындаймын ғой, бірақ мен дайынын аламын да. Көп жағдайда енді қайсы мемлекеттің асханасына мән бересіз? Бір мемлекеттің асханасына жабысып алған бір қағида жоқ. Барлық ұлттың тағамы дәмді қылып жасасаң дәмді болады ғой. Сондықтан да үйдегі балапандарды жалықтырып алмас үшін менде тауықтан да, еттен де, балықтан да солай әртүрлі тағамдар жасап тұрамын. Бұны қазір әбден қызартып қорамыз ба? Иә, қызартып. 5-7 минут дегенде менің ойымша әбден қызарып мынандай, Жеңіс ханым, мынандай жаңағы саңырауқұлағымыз мына мәшінеге болып қалады. Осы тағамды қуырған кезде бір қызығы жоқ, мына саңырауқұлақ деймін да, мына табаға мен құсап түсті, қазір сен құсап шығады. Енді арамыз ондай үлкен емес. Осы салмақ сақтау жағына келсек, Жеңіс, енді тағамды жиі жейсіз бе, күніне неше рет жейсіз, бір диета деген әдістер бар ма деген сияқты, себебі көп көрермендеріміз жиі-жиі сұрақтар қояды. Жеңіс ханымның осы фигурасы керемет, жағы не істейді деген сияқты. Әдістері бар ма өзі? Ай, соңғы кезде сол керемет болмай қалды. Керемет болмай қалды дегенмен бұрындары мән беретінсіз, иә? Иә. Жоқ, қазір енді расында да кейде бір жұмыстарға байланысты күніне бірақ мезгіл тамақ жейсің. Иә, ол енді тамақты ұмытып кететін кездерімде болады. Иә, ұмытпайсың ғой тамақты, соны ішуге қол тимей қалады ғой. Ал үйде болсаңыз, уақытында тамақ ішіп, уақытында кешке қарай тамақ ішпеуге тырысамыз ғой. Так, саңырауқұлағымыз дайын болды. Енді тауық етін аламыз, саңырауқұлақпен фаршировать етеміз. Тауығымызды табаға саламыз. Тұз ішілтеңі керек емес. Ол жаңағы ненің ішінде болды, иә? Аджика мен томаттың ішінде бар. Томаттың ішінде, бұдан бөлек сарымсақтың да өзінің тұзы көбірек болады. Бұның ортасын ашады екенсіз ғой. Эльмира, сіз енді тағам дайындауды қайдан үйрендіңіз? Осындай ерекше тағамдарды дайындап жатсыз. Италияда тұрғаныңыз бар ма әлде? Жоқ, Италияда тұрған жоқпын. Қазақстанда, осы өзіміздің Алматыда, көптеген ресторандарда жұмыс істедім. Сол жерде үйренген. Үйрендіңіз, иә? Мысалға, осы біздің елде дайындалатын осы тасқандық әдіспен жасалған тауық етімен осы тасқан елінің өзінде дайындалатын тағамның айырмашылығы бар ма? Бар. Бұл тағамның екі әдісі бар дайындалатын. Біз сол екі әдістің біреуін алдық. Олар бір сағат 20 минутта дайындайды. Біз бұл тағамды кішкене тездетіп, бір
Жылдам-жылдам. 20 минутта дайындаймын. Жа, мейрамханада біз ұсыныс түскеннен кейін тез-тез пісіру керек. Иә, онсыз да рас. Бұл коммерциялық бағыттағы асхана ғой. Ал енді біз үйде баппен жасайтын болсақ, бір сағат? Бір сағат 20 минут. 20 минут жасаймыз, иә? Тауық ол саңырауақпен дәмдірек болады. Негізі тауықтың еті піскенде қатып тарақ болады ғой, мысалы үшін, иә, құрғақтау. А саңырауқ оның ішінде бір не беріп тұрады, суын, жұмсақтау болып қояды. Духовкаға саламыз. Тағы да бұны бұқтырып қойдыңыз, иә? Иә, тағы да. Маринадтап қойдыңыз тағы да. Тағы да 10 минутқа. Бұл маринад, классикалық маринад, бұл етке, тауыққа, балыққа да жүре береді, үшеуіне де. Ол жақсы болды. Дәл қазір пештен алған ыдысым бар. Осы ыдысты маймен жағамыз ба, әлде қағаз төсейміз ба? Жай ғана маймен, иә? Қыздырып алудың қажеті жоқ пеште. Пеш. Қыздырып қоямыз ба әлде? Бізде алдын ала жай қыздырып қыздырамыз. Қыздырып қоямыз. 180 градуста 15 минутта дайын болады, иә. Сонымен тоқтатасыз. Ол жетеді. Жетеді? Иә. Майды енді көптеу құйған жоқпыз. Қазір осы табаны ысытпай осыған сала береміз, иә? Иә. Сонан кейін барып қызып тұрған пешке қоямыз. Иә, содан кейін барып саламыз. 180 градусқа. 180 градус 10-15 минутқа. Енді 185-190 болса қателеспейміз. 200 болмайды, 200 болмайды. Қатып қалатын соң арасы дұрыс піспей қалуы мүмкін. Мына аз отта тұрса баппен піседі. Өзі пеште тағам дайындауды ұнатасыз ба? Мен айтып отырмын ғой, өзім негізі қолым бос болса, мен үйде болсам асқа түрлі тағамдарды дайындай бересіз, сонда бір шектеу жоқ. Мен жаңа ғана есіңде ма, тақиялы періштеде кірді жуамын, бауырсақты пісіремін деген сияқты. Бауырсақты пісіремін, пирогты пісіремін, етті асамын, нанды илеймін, палауды жасаймын. Осы астың бәрін қайдан үйренесіз? Ғаламтордан қарайсыз ба, әлде ата анаңыздың үйреткені бар ма, әлде өзіңіздің бір жерге барып мысалға осы тағамды ұнатып қалдым рецептісін айта салыңызшы деген сияқты. Дұрыс, дұрыс, өте дұрыс. Соңғы әдіспен мен келе жатырмын дейсіз. Соңғы әдісіңіз дұрыс, иә. Көргенімді. Мысалы, мен аны көріп алдым, енді үйге барып жасайым. Сарымсақ және біз дайындаған черри. Бұлар қалады. Мен ортасына салдым кішкене. Ал енді пешті қостым, 180 градусқа қойдық. Мінекей дәл өзі тұр. Ендеше біз келесі тағамызға көше берейік. Сақты турап, екі қасық аджика, бір қасық томат қосу керек. Оны араластырып, оған сұйық май құйылады. Дайын болған маринадқа тауықтың төс етін 15 минутқа салып қою қажет. Саңырауқұлақты төртке бөліп, сұйық майда қуырған жөн. Маринадталған тауықтың төс етінің ортасын тіліп, оған қуырылған саңырауқұлақтарды салып, тағы да 10 минут маринадтау қажет. Сосын қызып тұрған пеште 180 градуста 10-15 минут пісіру керек. Мен Нельсон Пенни, шедевердің қалай жасалатындығын айтып берем. Ең жақсы жаңалынған майды үш рет сүзгілейміз. Бұл рафинация этабында барлық артық заттар кете, ал бізге тек қана май қалады. Ішінде шөгіндінің пайда болмауы үшін оны қатырамыз. Және соңында бөтен дәм мен иісті жоямыз. Сонымен біз шедеверді сіздің тағамдарыңыздың табиғи дәмін айқындайтын жоғары сапалы майды әзірледік. Май болса тек қана шедевр. Құрметті көрермендер, сыйқырлы асүй аспаздық бағдарламасы жалғасуда. Бізбен бірге ас әзірлеп, ұнаған тағамдардың рецептерін жазып отырсаңыздар болады. Міне, Жеңіс ханым дәл қазір осы әдісті жасап үлгеріп жатыр. Мен оны жазып жатырмын. Сонымен, Эльмира, дәл қазір екінші тағам ірімшік қосылған салат. Ол үшін бізге не керек? Ол үшін бізге айсберг жапырақтары керек, рис салат керек. Жеңіс, бері келіңіз, сізде қарап тұрыңыз. Алма, жүзім, укроп. Болгар бұрышы. И жаңағы ірімшігіміз. Фет ірімшігі. Бұл не? Ол соус. Жеңіс, екеумізге шаруаларды бөліп берсеңіз. Бірінші болгар бұрышын аршып, кесіп алайық. Ұзын-ұзын салымтық қып. Салымтық қып. Келесі. Алманы аршымаймыз, жүзімді екке бөлеміз.
бір жүзімді. Мен анда жүзімді алып кетіп, екіге бөле берейін. Мынаның барлығын бөлем бе? Жоқ, мен мынаны бөлейін, сіз ананы бөлейсіз. Сіз, Эльмира ханым, бұл... Мен айсберг талай. Осы айсберг... Сен мына жүзімдердің енді жартылай турасай, бәрін тура бермей. Балғар бұрышын. Иә. Сөйтіп бөліп аламыз. Бөліп алып, мына ішін тазалап жіберейік. Иә, кілем тазалап. Не қылып? Ұзыннан кесейін бе? Иә, ұзыннан кесеміз. Айсберг обычно пышақ тигізбей, қолымызбен әдемілеп үзіп. Бөліп, үзіп үзіп кесеміз. Осы дұрыс. Мынаны былай ұзын болса, жегенде ыңғайсыз болмайды ма? Жоқ, ыңғайсыз болмайды. Тек қана жіңішке қана кесейік. Ой? Иә, болады. Жоқ-жоқ болады сонда. Жеңіс, менің естуімше нанды сатып алмай үйде пісіреді екен. Сонысы қаншалықты рас? Ол жаңағы балам кішкентай кезінде жаңағы емізулі кезінде баламның далаға шығатын мүмкіндігім болмаған кезде, ей, ақыры үйде отырмын ғой, үйде отқасын бір жануямды ыстық нанмен қуантайын деп бір үйде отырып нан пісірген кезім болған. Қазір енді көп үйтіп пісіре бермеймін, бір демалыс күндері, бір қолым тигенде бір нан пісіремін. Ал негізінде негізі ас үйден, негізі үйден нанның есі шығып тұрған ол бір жақсы береке ғой, сондықтан да бұрын күнделікті пісіретінмін, қазір енді. Бұрындар менің де есімде әрбір үйге кілсең 50 келілік қаптағы ұн тұратын, қазір ол да жоқ. Бір-екі келелік ұндар болса, соның өзі жетіп жатыр. Қазір енді бұны 10 килограммдық ұнмен ғана соның өзін біразға жеткіземіз ба? Бұрындары 10 килограммдық ұн бір күнде кететін еді. Жоқ, енді бір күнде кетпеді ғой, бір аптаға кетеді. Енді отбасының үлкендігіне байланысты ғой. Сен өзің білесің ғой, бізде сосын жұма сайын бауырсақ пісіреміз. Есін шығарып дейсіз. Тіпті нан көмген кезде кәдімгі піскен кәдімгі табананның есі деген ол керемет қой. Эльмира, сіз барлығын көрсетсем жетеді ме? Осы мен болады. Эльмира, өзі үйде тағам дайындайсыз ба? Аспазшылардың көбісі ондайды ұната бермейді. Сіз қалай? Жоқ, мен ұнатпаймын. Сіз үйге барғанда демалып жата бересіз. Үйде мамам пісіреді бәрін. Бұл кісі кешке дейін жұмыста. Иә. Тамақты пісірген деген үйге келгеннен кейін шаршайды. Мысалы, біз ән айтып үйге келіп тағы мама ән айтып берші деген сияқты ма? Кейде бір үйге қонақтар келгенде ән айтып бер дейді ғой, мен айтамын, ей, әнді сендер айтыңдар бұл күні. Мен шаршадым. Біз далада, иә, сахнада айтып келеміз. Үйге келгенде қонақтарымызға айтқызамыз әнді. Ірімшікті аламыз. Ірімшіктің қанша мысалы мынаған? Мына жартысы болады ғой деймін бе? Жоқ, жартысы. Мынау жете ме? Жетеді. Артығы мен турап қойған сияқтымын мен де соны. Бұны төрт бұрыштап кесіп аламыз. Үлкен ірі... Анан салмаймыз ба? Әлде ол? Иә, онда саламыз. Қайсына? Жаңа бөлген 100 000 алып кесеш. Ішіне бір ата көп емес па, Эльмира? Жоқ, көп емес. Аллаға намын. Бұл қайсы елдің салаты? Бұл да сол итальяндық салат. Жеңіс, өзі қалай қарайсыз, тағам, түрлі тағамның осылай бір араласқан, мысалға жүзімді біз алдына бөлек жейміз, себебі тәтті деп білеміз, оның мысалға ірімшікпен салатқа қосылғанына, осы аралас тағамдар жақсы көресіз бе? Дәмі, дәмді болса әрине жақсы. Мысалы, ойлайсыз ғой, қалай ол тәтті мен нені араластырып отыр деп, егер де бір-бірінің дәмін келтіріп тұрса, оның ешқандай артықшылығы жоқ деп. Үйде де осындай әдіспен тағам дайындай бересіз ғой. Ананас қосамыз мысалы, алма қосатынбыз мысалы. Мына етпен бірге айтып отырмын. Жоқ, түрлі-түрлі салаттарға қосамыз ғой, мысалы тәтті, мына мен мына жемістерді айтамын. Алманы да қосып жасаған бар, е? Мысалы үшін, алма қосып жасайды, мына жүзім қосып жасайды, сосын анар қосып жасайды, тағы да жаңағы... Алмамыз қалды. Егір, жегеннен кейін бәрі ішіңе барады ғой осыны. Жоқ, ішіңе барғаннан кейін... Бөлек жесең де ішіңе барады, қосып жесең де ішіңе барады. Дәмі бір-бірінің сәнін келтіріп тұрса, мысалы қараңызшы қандай әдемі. Жеңіс ханым, сіз осы шетелге жиі барасыз деп айтпаймын, бірақ баратын кездеріңіз бар. Сол кезде осы отандық қазақ асханасын сағынасыз ба, әлде сағынасыз? Сағынасыз. Бұл бір, ал шетелдік тағам түрлерін қалай жейсіз?
Расында да, он енді ол шетелде жүрген кезде, әрине, табиғатыңызға жақын тағамдарды іздейсіз. Бірақ жаңағы, мен расында да мына, анда бір экзотичный дейді ғой, бір экзотикалық тағамдарға онша бір нем жоқ. Құштарлығым жоқ, қызығушылығым жоқ. Онда қатты қызыға бермей. Мен айтам, үйренген тағамымызды жекші деп. Сол ет, ол жаққа барсақ та қорылғаны бар мекен, бұқтырылғаны бар мекен деп, ол жақта да жағы. Сон тауып аласыз, е? Сон тауып аласыз. Илмира, сіз қазір соус қосайын деп жатсыз. Соустық қосамыз. Соустық сонымен құрамында не бар? Бал және? Бай, бал, зайтын майы, сарымсақ, лимон қышқылы. Болды? Сүнен былай... Құя саламыз. Зайтын майы деді. Бұл да бір соустың өзі бір ашы қышқыл болып тұр ғой. Есі бірақ жақсы. Ерекше бірден. Бұған да тұз қоспадыңыз байқадым. Жоқ, бұған тұз қоспадыңыз. Барлығана жаңа горчицаның ішінде болды. Лимон да бар. Лимон да бар. Сарымсақ қосыңыз. Сарымсақ та бар. Он шақты сыр бар әр әйелдің. Салаттың, пісірме, езбемен, омлеттің. Брокколи, рукола, тмин, кинза қоспасымен, камамбер, рокфор, чеддер және ірімшікпен. Сырки су, тұз, бұрышы ұнтақталған. Сүйіспеншілікпен, шын жүректен жасалған. Етпен, етсіз де салмамен салмасыз. Бір майонез. Рецептері сансыз. Три желания майонеза. Адамның есімі өмірде көмектеседі деген қағида бар ғой. Бұл жайында не дейсіз? Өмірде жеңістер көп болды ма? Негізі, егер мына айтады ғой, жақсы сөз жарым ырыс дейді. Дұрыс. Және де жақсы нәрсені көп ойласаң, сол болады дейді. Мына ой іске асады дейді ғой. Сондықтан да мүмкін сол жаңа мен 9 мамырда дүниеге келген баламын. Әкемнің ағасы соғыс ардагері, сол бір-бірін құттықтап, ағаларын құттықтап жүргенде мен дүниеге келем, сол кезде дүниеге бала келді дегенде ол қыз ба, ұл ма сұрамай жеңіс болсын депті. Сосын айтады, ол қыз бала ғой, қалай ол еркектің есіме жүрсе, ұл болсын, қыз болсын, жеңіс болсын деп. Ал енді мен ойлаймын, мен жастайымнан өзім әнші болуды армандадым. Мен ес білгелі өзім айнаның алдында ән айтып тұрғанымды есімде. Мысалы, мен бүгінгі күні Аллаға мың да бір шүкір әншімін. Өзімнің үлкен сахнада орным бар, тыңдарманым бар. Мінекей былай қарап отырсаңыз, ширек ғасырдан астам сахнада еңбек жасап жүргенім, ол менің расында да жеңісім деп айтар едім. Және де ана ретінде де Аллаға мың да бір шүкіршілік бақытты анамын. Қос қолын шағым бар. Бой жетіп тұрған, ер жетіп тұрған. Жанұям аман есен. Ал енді тағамды жасауын жасадық. Бұны әдемілеп суреттеп салудың өзі үлкен шеберлік қой. Үлкен шеберлік. Осы аспазшылар, бас аспазшылар ол жағын қатырады енді менің ойымша. Және осы жасыл түрлі түсті салаттардың барлығын осындай ақшыл ыдысқа салған жақсы екен. Себебі ол ерекше көрінеді. Бояу бәрі апан көрініп тұрады. Және мысалға қызылы бар тағамдарды қара ыдысқа салса да болады екен. Бұнда бір өзі шеберлік бір бағдарламада осындай аспазшымыз айтып берген екен. Бұны әдемілемей ақ қоймыз, өйткені бұның ішінде жаңағы жүзіміз бар, алмамыз бар. Укроп бар дегенде. Осылай әйтеуір бір салатты алдың, турап қонақтың алдында тамақ ретінде бердің, бірақ бұл салатқа тою меніңше мүмкін емес. Бұл нағыз біздің салат. Сізде жеңіс осындайға қарайсыз ба сонда? Кешке қарай дұрыс тамақ жемеу, жағы азмаз салаттан жеңіл желдіген сияқты. Негізі кешке қарай осындай шөп жеген жақсы, е? Жоқ, жақсы ғой, соны қолданасыз ба өмірде? Соны сұрап тұр. Кейде қолданамай қаласың ба? Жүзімді турап, айсберг салат жапырақшаларын қолмен үзген дұрыс. Болгар бұрышын ұзын әрі жіңішке етіп тураған жөн. Ірімшік пен алманы төрт бұрышты етіп турап, барлығын араластыру керек. Алдын ала бал, зәйтін майы, сарымсақ, лимон шырыны және қышақ қосылған соус дайындап, салаттың үстіне құйылып араластырылады.
жаңа қалған маринадты қуырамыз. Қуырамыз, қуыратын болса мен. Әсе, мен ойлап тұрым, анан тастаймыз ба не деп ішім ашып тұрады, жақсы болды мынаны қуыратыңыз. Оның барлығын қуырмаймыз, е? Жоқ, бәрін қуырамыз. Тек осы қызанақты ғана. Аджика мен тамат қалды. Қалып бұны жақсылап банкаға салып, аузын жап холодильникке салып қойсаңыз, келесі. Басқа тағамдарға да пайдаланамыз. Басқа емес, келесі ретте маринаттаған кезде осыны ақ пайдалансақ болады. Енді мына әрбір отанасы асханада. Мысалы, мен өзім жаңағы артық қалған дүниені мысалы лақтырып, рәсу алғанды ұнатпаймын. Бірінен бірін жасай беру керек. Жоқ, ол да дұрыс мен. Өйткені ол обал ғой. Баяғыда біз ата-анамыз солай үйрететін. Ай, нанның обалына қалма дейтін, тіпті нан түсіп жатса. Жеңіс, осы өзіңіз айттыңыз, екі құлыншағым өсіп жатыр деп, олар өнер жолын таңдаса, қалай, жалпы таңдау жасалды ма, қандай мамандық таңдалды? Әрине, мына етікшінің баласы етікші болады, дәрігердің баласы дәрігер болады, расында да. Әншінің баласы әнші болатынында рас екен. Мен үлкен ұлым, әрине, кішкентай кезінде ән айтып жүрді, мен ол... Қолдапта жүрдіңіз? Қолдапта жүрдім, бірақ кейін өзінің мамандығын таңдап кетіп қалды. Қандай мамандығы? Енді ол оқып жатыр, мамандығы сол жағы бизнеске кетті. Ал енді кішкентай ұлым, ол есін білгелі мен құсап ән айтам деп. Және де бүгінгі күні өнер академиясын жандағы колледжінде оқып жатыр. Қандай мамандық? Актер енді, бірақ мен ойлайым, мені өзім жас кезімде әкем бетімнен қақпай сенім артты маған. Мен ойлайым, әрбір мамандыққа бала бейім болса, сол мамандыққа қарай бақытып тәрбиелеу керек. Егер де, мысалы менің әріптестерім бар, енді айтпай-ақ қойын. Қой, сен әнші болмай-ақ қой деп, баласын басқа бір оқу орындарына оқытты. Оқытты, бірақ бәрібір дипломын ата-анасын алып кеп берді, әнін айтып жүр. Эльмира, біз қазір сәндейтін нәрселердің барлығын жасап жатырмыз, е? Неше жылдан бері ас әзірлеп келе жатсыз? Мен 2007-ден бастап. Сонда кішкентай кезіңізде өзіңіз бір аспаз болуды армандадыңыз ба? Жоқ, мен кішкентай кезімде бір түс көретін маған. Түс көретін, барлық адамға тамақ жасайтын, соңында маған жетпей қалатын. Аптасында үш күн солсызды көретін. Дұрыс қой, жоқ, жетпей қалған емес қой. Адамның бәрін тойдырам деп жүрді өзінің қамын тойып қалады. Өзінің қамын ойламайды, басқа біреудің қамын ойлап, сол тағамдардың барлығын етіміз қалай. Қаншама, Эльмира, қаншама адамның сауабын алдыңыз. Қаншама қарын ашып келген кісінің қарынын тойдырып, сауабын алып, мінекі қазір әп едемін болып, қызмет жасап жатырсыз. Жеңіз, Эльмира, біздің тауығымыз дайын болған сияқты, е? Тауығымыз дайын болды. Осылай біз тек аламыз, біреу аз болады сияқты. Егер, екіншісінде, мұнау бір адамға үлкен тамақ. Солай өлесі ма? Ананы өзің алып кетіп жей бір, мынаны мен жейм. Салаты бар, салаты бар, жеңіз, міндет түрде тоясыз. Енді сәндеуге көшеміз. Сәндеуіміз жалғасуда? Ие, мен де бір өзімнің үлесімді қосып жіберінші, айтпесе мына Игір тағам жейді екен, өз дайындамайды екен деп. Көп жаппа бетін амына әдемі түрлі түсті түсін бұз ба? Міне, әдемі болған сияқты. Олан тотық ұстай болды ғой мұна тамағыңыз сіздің. Біздің тағамыз дайын. Қадірменді телекөрермендер, сиқырлы асы хэштегі арқылы барлық әлеуметтік желіден біздің дайындаған тағамдарды таба аласыздар. Және де kusnata.kz сайтын қарауды ұмытпаңыздар. Ендеше асымызды жеңіз. Қанекей. Өте дәмді. Екі тағамыз дайын болды, бірі жеңіл салат болса, екіншісі пеште қуырылған тауық. Ал енді келген қонақтарымызға серіктестеріміз дайындаған «Три желания», «Шедевр» және «Златые горы» брендтермен «Eurasian Foods Corporation» компаниясының сыйлықтарын ұсынамыз. Жеңіс ханым, бұл сыйлық сізге. Рахмет. Ал бұл сізге, Эльмира. Үлкен рахмет. Қадірменді көрермендер, хабар арнасының сыйқырлы асы бағдарламасын тамашалап, әркез бізбен бірге болыңыздар.
три желания кетчуба. Қызанақтар, қызанақтар, және тек қана қызанақтар.